Қарт аналарға, әкелерге және аналарға құрмет көрсетілмейтін мемлекет құлдырауға жақын. Қария бәріне сенеді, орта жастағы адам бәрінен күмәнданады, жас адам бәрін біледі. Қасында ақсақалдар болған кезде бала болу оңай. Қарттарды жоғарылатқаннан кейін бала болудың қаншалықты жақсы екенін түсінесің. Қартайған кезіндегі ең жақсы нәрсе бұл өз балаларыңыздың кеңестерін тыңдау. Кәрілік деген шаршаудан гөрі демалуға көп уақыт кететін кезең. Жастардың берекесі күш пен сұлулық, шалдардың берекесі ақыл. Қариялық, даналық пен өмір тәжірибесінің қайнар көзі. Кәрі адамға күлме, сен де кәрілікке жетесің. Жас кезінде жасаған күнәларыңды қартайған кезде өтейсің. Ең өкініштісі қартаюдың жақындағаны емес, жастық шақтың өтіп бара жатқандығы. Ұрпақтарының саны достарының санынан асса, бұл қартайғандықтың белгісі. Жастар болашақпен, шалдар өткенмен, тек балалар ғана бүгінгі күнмен өмір сүреді. Ақылды қарттар жастарға кедергі емес, тірек болады. Бәсекелес емес, мұғалім болады. Жастар армандайды, қарттар есіне алады. Қартайып барамын деп ойлайтын адам тез қартаяды. Уақытын босқа өткізетін адам қалай тез қартайғандығын байқамай қалады. Бала кезінде оқыған затты қария кезінде түсінесің. Ата-анамыз бізге өмір сыйлады. Олар бізді тәрбиелеп өсірді. Енді олар қартайып, ауырып жатқанда біздің міндетіміз ата-анамызға көмектесу. Қарттың көңілін ауыртпа, баратын жері жақын. Көршінің көңілін ауыртпа, қонатын жерің жақын. Қарттың миы кәрі, атқа ұқсамайды. Жұмысын сақтау үшін үнемі жаттығу керек. Кез келген қарт анамыздан сұраңыз. Ол қалай өмір сүргені байқады ма? Ол ешқандай белгіні байқамады. Қарт жақсы жас, жақсысын үндемеген. Тоқсандағы қарт бабаң топқа жаяу бармаған. Қарттарынды сыйлай біл, күндердің күні болғанда кімдердің белі бүгілмес. Менің өмірден байқағаным қарттық пен сақтық қатар келеді екен. Он бесінде азамат болбасын, 60-ында бала боласын. Өзендегі өлшеулі жай ағыстар қарияға қарасан аянышы бар. Намыстанба жүре алмай қалсаң олар.
кезің келер сенің де таяқ ұстар. Қартайғандағы ең зор бақыт өзінің бүкіл жастық жігерін ұлы іске арнағанын еске алу. Әйелдің қартаюы өмірлік трагедия. Адам әуелі бастан қартаяды. Біздің балалар, біздің қарттығымыз, жаман тәрбие, болашақтағы қайғымыз. Бұл біздің көз жасымыз, бұл басқалар алдындағы, бүкіл еліміз алдындағы. Жас адам қартаяды, жана нәрсе ескіреді. Қартаю қызықсыз, бірақ бұл ұзақ өмір сүрудің жалғыз амалы. Жана нәрселер үйреніп жүргенде қарттықтың азабынан қорықпай-ақ қоюға болады. Қартаю зерігері, бірақ ол ұзақ өмір сүрудің жалғыз жолы. Әдемі жастар билейді қартайғанда. Балалық шақта бақыт алдымыздан күтіп тұрғандай көрінетін. Қартайғанда оның тек өтіп кеткендігін сезінумен ғана шектеледі. Жасында тырысқан қартайғанда қуанады. Заман қартайғанда бояу айыпты емес. Ақиық қыран қартайса, жас жағалтайдан тепкі жейді. Он 15 жас құйын қуған желмен тең, 20 жас дауыл ұрған көлмен тең, 35 ағып жатқан селмен тең, 45 аю аспас. Адамның 3 шынайы жасы болады: жастық шақ, кемелдену кезеңі және сайтан алғыр қалай ғана қартайып кеттім. Адам 20 жасындағы көзқараспен 50 жаста қараса, онда ол өз өмірін 30 жолын жоғалтыпты. Қартайғанда еске алатын естеліктер болсын десеңіз, лайықты өмір сүріңіз. Кәрілік екі көзді қызартады, сүйекті етін сылып ұзартады. Еңкейсен етпетінен түсіргендей, баспандап түзе тұста тұзартады. Дәурені осса, жасы жеткені болар. Қамқа тосса, күтімі кеткені болар.